Сәлеметсіздер ме оқушылар, әдебиеттік оқу пәнінің 56-шы сабағын бастаймыз. Бүгінгі тақырып шынықсын денеміз. Бүгінгі сабақта сіздер өлеңді түсініп оқисыздар. Өлеңге сүйеніп тапсырмада кеткен қателерді табасыздар, оны түзетесіздер. Өлең мен суреттің ұқсастығын айтасыздар, әңгімелеп бересіздер. Оқулықтағы бірінші тапсырмаға назар аударайық. Жұмбақтың шешуін табайық. Бірінші, табаныма байладым, қос таяқпен айдадым. Бұның жауабы шаңғы. Зулап түсіп төменге, шықпас менсіз төбеге. Жауабы шана. Табанға тақтым, жалпан қақтым, зырлап бақтым. Бұл коньки. Бес іннің аузы бір ін. Бұл қолғап. Отқа жанбас, суға батпас. Жауабы мұз. Тоңғақты таниды, беті қолын қариды. Бұл аяз. Енді осы жұмбақтың шешулеріне қарап, біз бүгінгі тақырып қыс мезгілі және қысқы ойындар деп білеміз. Екінші тапсырма. Бұл жерде өлең берілген, өлеңді дұрыстап түсініп оқып аламыз. Өлеңнің аты шынықсын денеміз. Жүріңдер балалар, сырғанақ тебеміз, құрыспай құрыштай шынықсын денеміз. Жақсылап байқашы, аяғың тоңбай ма? Жел үріп, қар кіріп, қонышыңа толмай ма? Таяққа бау тағып, шаңғыны майлап ал. Биялай малақай бәрін де сайлап ал. Желменен жарысып сырғанақ тебеміз, құрыспай құрыштай шынықсын денеміз. Яғни бұл өлеңде не туралы айтылған? Бірінші шумақта сырғанақ тебеміз дейді. Екінші шумақта киімге назар аудар дейді. Яғни аяғың тоңбай ма, ішіне қар толмай ма екенін қарап ал дейді. Үшінші шумақта шаңғы теп дейді. Төртінші шумақта сырғанақ теп дейді. Яғни бұның барлығы денеміз шынықсын деп жасаймыз. Келесі үшінші тапсырма жаңағы өлеңге байланысты. Өлең жолдарын қайталап оқы. Қандай қателерді байқадың? Қателерді көрсең, оларды түзет. Жақсылап байқашы, аяғың тоңбай ма? Жел үріп, қар кіріп, қонышыңа толмай ма? Құрыспай құрыштай шынықсын денеміз. Яғни алдыңғы шынықсын денеміз өлеңінен шумақтар берілген. Енді қарайық. Жақсылап байқашы, аяғың тоңбай ма? Жел үріп, қар кіріп, қонышына толмай ма? Енді осы шумақта қандай қатені байқап тұрмыз? Әрине, тыныс белгілері жоқ. Жақсылап байқашы, үтір, аяғың тоңбай ма? Сұрақ белгісі. Жел үріп, үтір, қар кіріп, үтір, қонышыңа толмай ма? Сұрақ белгісі. Құрыспай құрыштай, үтір, шынықсын денеміз нүкте. Осындай қателерді біз түзеттік. Келесі төртінші тапсырма, сөйлемдерде жіберілген қатені тап. Бірінші, шаңғы жазғы спорт ойыны, екінші, шаңғыны мұз айдында тебеді. Қандай қате көріп тұрмыз? Әрине, шаңғы жазғы спорт ойыны емес, ол қысқы ойын. Шаңғыны мұз айдында тебеді. Мұз айдында біз коньки тебеміз, ал шаңғыны тауда тебеміз. Келесі бесінші тапсырмада сіздерге сурет берілген. Осы сурет бойынша әңгімелейік. Бұл жерде жылдың қай мезгілі берілген? Жылдың қыс мезгілі берілген. Қандай спорт түрі? Шаңғы тебу. Шаңғы тебу үшін нелер керек? Шаңғы тебу үшін бізге арнайы комбинезон немесе арнайы форма, тауда болғандықтан көзілдірік керек, шаңғы керек және арнайы бас киім керек. Оның қандай пайдасы бар? Яғни денені шынықтырады, шымырлықты, ептілікті, жылдамдықты дамытады.
Енді осы суретпен алдындағы шынықсын денеміз деген өлеңмен ұқсастықтары қандай? Дұрыс, ұқсастықтары да екеуінің ұқсастығы қыс мезгілі туралы, шаңғы тебу туралы, оның пайдасы туралы айтылған екеуінің ұқсастықтары бар. Ана өлең шынықсын денеміз өлеңінде бізде құрыспай шынықсын денеміз дейді. Мұнда да бізде денені шынықтырушы шаңғы тебу деп берілген. Келесі 6-шы тапсырма. Қыстық заттарды таңдап, оған сәйкес ойын түрлерін тап. Оқулықта сіздерге заттар берілген, ал мына жерде ойын түрлері берілген. Енді қай зат қай ойын түріне арналған? Бұл жерде арнайы форма, яғни комбинезон, ол бізге шаңғы тебу үшін ыңғайлы. Келесі қолға қар атысу үшін керек, яғни және қыста қол тоңып қалмау үшін біз белі киеміз. Келесі шана, ол жаңағы сырғанақта шанамен сырғанау ойын ойнау үшін керек. Келесі куртка мен бас киім. Бұл жерде бізде шанамен сырғанауға, яғни шаңғы тебуге, тағы да қысқы ойындарға қажет. Келесі кепка дейміз, жазғы бас киім, ол жаңа жаз мезгілінде далада футбол, волейбол, теннис ойнауға керек. Келесі жазғы коньки, ол сырғанақта мәнерлеп сырғанау үшін керек. Жаздық киім, яғни сандалия бізге жазғы секіртпе ойын ойнауға мысалы керек болады. Осы заттарды біз ойын түрлерімен сәйкестендірдік.